Бүгін Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы да дауыс берді. Оқушылар сарайында орналасқан нөмірі 58-ші сайлау учаскесіне келіп, Нұрсұлтан Назарбаев өз таңдауын жасады. Елбасы биылғы сайлаудың мәні бөлектеді. Өйткені бұл жолғы саяси аламанға тұңғыш президент қатыспайды. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан болашағының жарқын боларына үлкен сеніммен қарайтынын жеткізді. Бүгін барлық Қазақстан халқы президент сайлауына қатынасып жатыр. Бұл әр уақытта, әр елде мұндай сайлау деген тарихи шешім болып табылады. Халық үшін, ел үшін, ел, жұрт мынау учаскаларға келіп, тек қана президентті сайламайды, өзінің тұрмысын, тағдырын, болашаққа деген үмітін көрсететін болады. Мен білем, біздің халқымыздың ойы ел аман, жұрт тыныш болса, еліміз өркендеп осылай өсе берсе, жақсылық болса, әр жанұяда еліміз өркендеген сайын халықтың әл-ауқаты жақсара берсе деген оймен. Биылғы сайлаудың мәнісі өз алдына басқа. Өздеріңіз білесіздер, мен өкілеттігімді тоқтатып, келесі буынға жол бердім. Ол дұрыс. Ол шешімді бүкіл дүние болып қолдап жатыр. Сондықтан бүгінгі сайлау сәтті өтсін десін, құтты болсын елімізге, жақсылығымызға дарысын деп тілек айтамын.